Үкімет сағатынан тағы бір жаңалық. Енді ұлттық бірыңғай тестілеуде 160 сұрақ болуы мүмкін. 60-ы таңдаға мамандыққа байланысты сауалдар. Бұл туралы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мәлімдеді. Оның айтуынша тиісті мәселе бүгінде 50 мектеп директоры мен жоғары оқу орындары ректорларын талқылауында. Кейін оны министрліктің сайтына жариялап, қоғам пікірін білу көзделіп отыр. Ол құжатқа сәйкес түлектер мектеп қабырғасында емтихан тапсыруда мүмкін. Сонда яқа апатты және үш ауысымда мектептер мәселесі қашан шешілетіні жайлы да баяндалды. 156 апатты және үш ауысымды мектеп болған. Оларды жою 2018 жылды аяғында жоспарланып отыр. Көбісі Алматы облысында және оңтүстік Қазақстан облысында.